Қыз балаға деген құрмет ежелден ерекше болған. Қыз өссе елдің көркі деген халқымыз қыздарын бақыт құсына балап, әлпештеп, аялап өсірген. Бүгінгі қыз, ертеңгі ана. Ана барлық өмірдің бастауы. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран бабам. Ал абысындар, бұрынғы халқымызда қыздардың шашын кеспей, бұрымын өріп, өсіріп, ұшына шашбау тағып халқымыз бар еді. Міне бүгін абысынымыз немересі өсіп, ниет етіп, біздерді қызының шашбау тағатын тойына шақырып отыр екен. Абысындар, қош келдіңіздер. Келгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Бүгін мен немеремнің шашына шашбау тақпақ ниетінде сіздерді шақырған едім. Келгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Мынау шолпы шашбау бұл менің енемнен қалған енемнің көзі еді. Міне көріп тұрсыздар, күмістен жасалған өте әдемі енемнің көзі болатын. Енем бұны маған ертең немерем өскенде шашына тағасын деп маған ниет қылып қалдырған еді. Енді Аллаға шүкір, менің немерем бүгінде өсіп қалды. Соның шашына шолпы шашбау тағу үшін сіздерді шақырған едім. Келгендеріңіз үшін үлкен рахмет. Аллаға шүкір, немерем өсіп қалды. Келін, немерем де келе ғой? Жарықтық. Келе ғой жаным. Айналайын қарағым. Әжең алдына отыра ғой. Әжелеріңнің айтқан өсиет нақылдарына, сөздеріне құлақ салып тыңдап ал. Жарай ма қарағым? Ал сіздің қолыңызға табыстаймын. Мынаны, абысынжан, мынаны немеремнің шашына тақсаңыз деп сізге ұсынамын. Жарықтық, шешейдің көзін көрдік қой. Ал енді мінекей, шөбересінің бұрымына шашбау таққап отырмыз. Өтіп жатқан уақыт десеңізші. Айналайын қызым, шашбау таққан қыз қатты жүгірмейді. Шолпысы қатты дыбысы шығатын болса, әдепсіз қыз деп атаған. Шашыңды өріп жүр, шашыңды жайма. Шашты қос бұрым болып өріп жүрген қыз балаға қандай әдемі жарасады. Шаштың көркі, қыздың көркі шаш, шаштың көркі шашбау мен шолпы шырағым. Ал абысын, сізде білген түйгендеріңізден айта отырыңыз. Қалқам. Шашбау мен шолпы таққан қыз шашы қалың, әрі тез өседі. Шашбау мен шолпының денсаулыққа да пайдасы бар. Шолпы мен шашбау таққан қыздың бойын тік ұстап, әдемі, әсем болып өседі қалқам. Бұны есіңде сақтап жүр қалқам. Айналайын қызым. Шашыңды өргенім, ұзын берік болсын дегенім. Шолпы таққан себебім мезгілсіз жүрістен, ерсі қылықтардан аулақ болсын дегенім шырағым. Елдің алдында әрқашан ата-анаңның алдында үкілі қыз болып өсіп жүре бер айналайын. Осыны өсиетіңізді ешқандай есіңізден шығармай айналайын. Үкілі кімшат бүрменіп өйлеп тұрғандай өзің қимылсыз билеп талқынған шашың төгіліп жерге күмісті шашбау жарасып берген иықтан шашың төгіліп жерге
белге